Сәлем достар, бүгін сіздерге әсіп жасау жолын көрсетемін. Мені қолдап, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен қыз-келіншектерге пайдалы рецепттермен осы каналымда бөлісіп отыратын боламын. Бір сиырдың жүрегін жақсылап, жуып, шандырларын алып, екі пиязымызды, бір сәбізімізді, бір бас чеснок, одан кейін жаңағы 200 грамм құйрық майымыз салып, жақсылап массировкадан өткізіп аласыздар да, 200 грамм күрішіміз саламыз, 30 грамм тұзымызды, 10 грамм қара бұршымызды, 10 грамм кориандрымызды, 10 грамм паприкамызды салып, жақсылап су 200 грамм, 300 граммдай суымызды құйып, әсімізді жақсылап араластырып дайындайтын боламыз. Неғұрлым сулырақ болу керек, арасы құрғақ болып қалады әйтпесе, суын жақсырақ құйылу керек. Осылай жақсылап араластырып аласыздар. Содан кейін шприцімізге салып, жақсылап шприцімізге барлығын орналастырып салып аламыз да начинкамызды. Осындай сиырдың аш шегіне, тазаланған сиырдың аш шегіне салып, әсімізді дайындайтын боламыз. Жақсылап орналастырып алып, мен жаңа жуғаннан кейін ішіне біраз су қалып қойыпты, барлығын тазалап алдым. Начинкамызды осындай бостау қылып салып аласыздар. Өздеріңіз қалаған көлемде байлясаңыздар болады. Мен балдарға болғаннан кейін шағындап байладым. Дәмі деген енді ерекше дәмді болады. Жасап көруге кеңес беремін. Мен осылай жасаған әсіптерімді килограмм 6500-ден сатамын. Сіздерде жасап, осы рецептпен сатылымға шығарсаңыздар да болады. Бұны суықтайда жесе өте дәмді. Тек шымай қоспасаңыздар болды. Шымай өткен қатып қалады ішінде. Сосын мен өкпе қоспаймын. Бауырдан да аздап қосамын. Өйткені бауыр қарайтып жүреді. Сиырдың жүрегі ет сияқты дәмді болады. Жұмсақ болады, дәмді болады. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Отбасыларыңызды жасап қуансаңыздар болады. Осылай арасының барлығын 2-3-тен жақсылап тесіп шығасыздар. Өйткені суға қайнағаннан кейін ісінгенде ол жарылып кетпеу керек. Кеңдеу ыдысымызға салып, қайнататын боламыз. Суын құйып қайнататын боламыз. Суын құйғаннан кейін жақсылап тұзын саласыздар да
толық қайнағанын күтесіздер. Қайнаған кезде астын оттың жай қойып, 1 сағат жай отта қайнатып, отбастарыңызға сыртын жақсылап жуып аласыздар да отбастарыңызға қуырып немесе былайша ұсынсаңыздар болады.